Bugungi sabakta şıны материал жасауды үйренеміз. Яғни стекло материалы. Bir материалды шарикті қарай екі рет басам. Стандарт деген жерге қарай мышканы сол жағымен басам. Корона МТЛ екі рет басам. Level 0. Color қара. Окей. Ары қарай reflection'de 0.95. Enter. Refraction 95. 0.95. Так. Объектimizni қарай басып, материалымды жіберем. Rendering iPhone қазір Start Interactive. Region komandasымен өзіміз керек болған зонаны белгілеп алдым. Так, енді volumetric and access басамын. Absorption color сәл көкшіл. Renk берем. Көкшіл. Окей. Distance 100. Екі жүз. Үш жүз. Өзім қалаған түске келтіре аламын.
Отражениені біраз көбейту керек. Стеклоға түсіп тұрған отражениені. Солға түсіп тұрған отражениені азғантай көбейтеміз. Ол үшін бізге glossness differential IOR 2'de 5. Отражение сәл қосылды.